Бағдарламамызды республикамызда жүз беріп атырған қысқа хабарларменен дауам етеміз. Бердағатында Қарақалпақ мемлекетлік университетінде Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер министрлігі, жемейтілі қауіпсіздік қызметі, жол қарекеті қауіпсіздігі басқармасы басылығының бірінші орынбасары, подполковник Рахмет Мадриимов тарапынан үгіт-насихат ләжі өткерілді. Ләжға студент жастар һәм профессор оқытушылар қатынасты. Сөзге шыққандар бүгінгі күнде жол-транспорт хадиселерінің айырмалары, студенттер тарапынан жүз беріп атырғандығы һәм қопал қағида бұзарлықтарға жол қойып, жол қарекеті қауіпсіздігіне әмел етпестен автомашина басқарып жүргендіктері сынға алынды. Сондай-ақ, пиядалар өту жолдарында қарекетленгенде белгіленген қағидаларға әмел етпестен, құлақшын һәм қол телефонларынан пайдаланып өту жағдайлары ұшырасып атырғандығын айрықша атап өтті. Әрбір бұқара жауапкершілікті сезінген халда жолларда қарекетленген уақытында жол қарекеті қағидаларына тура әмел етсе, көзделген мәнзіліне сау-саламат жетіп баруы мүмкін.